Достар, барлығыңызға сәлем, және видео басталмас бұрын айтарым, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Және қазақ каналының дамып кетуіне қолдау көрсетсеңіздер өте керемет болар еді. Бұл үшін поделиться кнопкасын басып достарыңызға айтсаңыз болады. Ал онда біз бастаймыз. Сәлем, мен Машамын. Менің жасым 17-де. Кішкентай кезімнен-ақ мен өзімнің бауырым болғанын қаладым. Себебі өзімді ылғи жалғыз сезінетінмін. Мен біздің өте қызықты ойындар ойнап жатқанымызды, ішімнің пыспайтынын армандап отыратынмын. Мен анамнан ылғи бауыр алып берші деп сұрайтынмын. Себебі ол өзінен өзі пайда болады деп ойлайтынмын. Бірақ мен 14-ке толған кезде менің ең жақын достарым пайда болды. Және мен олармен өте көп уақытымды өткізгендіктен жалғызсырамадым. Мен, Марина және Андрей үшеуміз шатыралғаға да шықтық, велосипедпен де бірге жүрдік. Бізге бір-бірімізбен өте қызықты еді. Сосын бір күні анам маған аяғы ауыр екендігін айтты. Мен өз құлағыма өзім сенбедім. Менде шынында да бауырым болады ма? Күшті болатын болды деп ойладым мен. Әлде сіңілім бе? Жоқ, бауырым болсын дедім мен. Шынында да солай болып шықты. Басында ол өте тыныш бала еді, бірақ соның сұмдығы сосын басталды. Ата-анам маған назар аудармақ тұрмақ, мен оларға керексіз болып қалдым. Бәрі тек Максты айтатын. Оның жылаған даусынан тек біз емес, барлық әлем оянғандай боп көрінетін маған. Сосын бауырым өсе бастады, бірақ жағдай өзгермеді. Ол менің ойыншықтарымды сұрай бастады. Ал егер мен бергім келмесе, Макс жанжал құратын, жылайтын, бақыратын. Ал анам сол сәтте-ақ жетіп кеп, мені тергей бастайтын. Анам осындай, бұның не, кішкентай балаларға ренжітуге бола ма, дейтін. Және менде бос уақытым азая бастады. Себебі ата-анам маған ылғи Максты қаратып қоятын. Және мен оның тезірек өсіп, бұл қылығының дұрыс емес екендігін түсінгендігін қалаймын. Және бір күні біз достасып-ақ кетеміз деген үміттемін. Достар, егер сіздерге бұл ұнаса, арнаға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Көргендеріңізге назарларыңызға көп рахмет.